Кешке дейін жоқ болып, короче, пайда болған соң ғой. Қайда болды десеңіздер, үйде бір шаруалар болды, соны істедім. Одан кейін бір адамдармен жолықтым. Қазір ойда жоқта осындай Магнумнан шықтым. Продукт, продукты деп айтайын десем, продуктыны не істеймін мен? Тамақ істемеймін, иә. Не үшін келді десеңіздер, қазір деген, ойбай, мощный бірдеңе болайын деп тұр. В общем, үстімде көк светті көріп тұрсыңдар ғой, иә? Көк свет бүгін бәрін шешеді. И қазір Әсемді күтіп отырмын. Әсем келсін, қызықтың бәрі алда. Көк көмек болып бір қыз кетті ғой, ойбай, келе сал. О, бізде не болайын деп тұр? Вечеринка. Бізде, короче, светный вечеринка болайын деп жатыр. В общем, қазір кімдер болады, көресіздер. Қызық болайын деп тұр. Не болса, бірінші рет өзім өмірімде бұндайға жоқпын ғой. Қайырлы кеш, қалайсыздар? Біз деген қазір бір күшті жерге барайын деп жатырмыз. Магнумда жүрміз пока. Мында Жан. Свет ажырата алмай. Короче, бізге осындай көк цветті заттар керек. Магнумнан алып жатырмыз бәрін. Бізде, короче, будет сегодня жара будет, что будет? Күшті Цветный вечеринка. Вечеринка будет у нас. Иә. У нас свет, синий цвет. Короче, осындай Әшейін, синий цветтің әшейін. бәрін жинап алдық. Қазір көресіздер кімдермен кездесетінімізді. Тапқан көп нәрсеміз вот осындай. Мында видео түсіріп жатыр, қазір көрсетемін ғой. Вот. Көшеттерде ақ түс. Что-то біздің отырған